Батыс Қазақстан облысы бойынша коронавирус жұқтыру дерегі 29 наурызда тіркелді. Олардың біреуі көршілес Атырау қаласынан, біреуі Ресейдің Саратов қаласынан келген. Екеуі де оқшауланды. Байланыста болған адамдардың барлығы арнайы бақылауға алынған. Эпидемиолог тізбе зерттелуде. Байланыста болған азаматтарды анықтаудамыз. Бүгінде облыстың 92 тұрғыны оқшауланған. Оқшаулағандар шамамен 2 апта дәрігерлер бақылауында болады. Өңірде карантинге жатқызылған адам стационарда өз бетімен кетіп қалғандықтан оған әкімшілік айыппұл салыныпты. Ал аждағаша айналасын жалынмен шарпып келе жатқан жаман кеселді кері қайтару сізбен бізге байланысты екен естен шығармау қажет. Осы екі науқасымыз тұрғын үйлері бойынша немесе осы жүріп эпидемиологиялық тергеу барысында анықталған жерлерін барлығыда да толығымен дезинфекциялық жұмыстары жүргізген болатын, үйлерінде шектеу қойылған болатын. Осы екі науқасымыздың тұрғын үйлерде де шектеу қойылып, бұл жерлерде тек азаматшалар, осы үйде тұратын азаматтарымыз қай подъезд болса да өздері жаңағыдай бір адам маскамен, бетпердемен шығып дүкенге тағам алуға немесе дәрілік дәрмек алу үшін шыға алады. Бүгінде өңірде сақтық шаралары жоғары деңгейде қолға алынуда. Батыс Қазақстан облысы мен Ақтөбе және Атырау шекаралары жабылды. Ал науқастар тіркелген мекенжайдағы көп қабатты үйлер толықтай дезинфекцияланды. Қазіргі таңда тәж вирусына шалдыққандардың саны еліміз бойынша 300-ге жақындады. Ал нақты емделіп шыққандардың саны 20. Облыста тіркелген кешегі 2 науқас бүгінгі таңда инфекциялық ауруханада ем алуда. Санитарлардың айтуы бойынша олардың жағдайы бір қалыпты. Ал бүгін қосымша тараған бұқаралық ақпарат құралдарындағы мәліметтер жалған. Облыста тек қана 2 науқас тіркелді. Үйде болыңыз, біз сіздермен біргеміз. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркек телеарнасы.